Алматы облысы мектептерінің 12%-дан көбі 3 ауысымда оқып жатыр. Бұл өңірдің білім беру саласындағы өзекті мәселелердің бірі. Бұл мәселені жайлы мектеп ұлттық бағдарламасы арқылы шешу жоспарланған мемлекет басшысының бастамасы аясында 2023-2025 жылдар аралығында бүкіл республика бойынша 400-ден астам орта білім беру мекемелерінің құрылысы жоспарланған. Бұл қажеттіліктерге республикалық бюджеттен 2,5 триллион аса қаржы бөлінген. Бұл жобадан Алматы облысы да құралақан емес. Жобаның ерекшелігі ауылда да, қалада да оқу орындары жаңа бірыңғай стандарт бойынша салынады. Нәтижесінде бастауыш және жоғарғы сынып оқушылары жеке блоктарда білім алады. Жайлы мектеп ұлттық бағдарлама аясында 2023-2026 жылдар аралығында Алматы облысында 63 мектептің құрылысы қарастырылып отыр. Бұл Алматы қаласының маңында орналасқан 5 аудан, Іле, Талғар, Қарасай, Еңбекшіқазақ, Жамбыл және Қонаев қаласында мектептер. Жалпы осы 5 аудан мен Қонаев қаласында 52-3 ауысымды мектептер бар. Осы проблеманы шешу барысында осы бағдарламамен осы жұмыстар іске асырылады. Жаңартылған мектептердің құрылысына қойылатын жаңа талаптар бейне бақылау, дыбыстық хабарлау және оқушылардың қауіпсіздігін басқа да күшейтілген шараларының болуын көздейді. Сонымен қатар оларға оқу құралдарын ауыстырылатын киімдерді сақтауға арналған жеке шкафтары кіреді. Кітаптарды оқу балалардың шығармашылық дамуы мен демалысы үшін тиісті жағдайларды сақтауда маңызды. Физика, химия, биология және робототехника кабинеттері заманауи технологиялармен жабдықталмақ. Оның ішінде мектептің кез келген жерінде интерактивті тақталар мен жоғарғы жылдамдықта интернет бар. Айта кету керек, жайлы мектеп жобасын іске асыру Самұрық-Қазына Констракшн акционерлік қоғамы арқылы жүзеге асырылады. Мамандардың пікірінше, жоба пилоттық режимде ағымдағы айда басталады. Өңірдің мына аймақтары мен қалаларында мектеп салынбақ. Нақты айтатын болсақ, бұл Талғар, Іле аудандарында 14-14 мектептен салынады. Қарасай ауданында 12 мектептің құрылысы қарастырылған. Жамбыл ауданында 8 мектептің құрылысы қарастырылып отыр. Еңбекшіқазақ ауданында 13 мектептің құрылысы және Қонаев қаласында 2 мектептің құрылысы қарастырылып отыр.